еуразиялық экономикалық одақ сырттан келетін электромобильдерді тағы екі жылға баж салығынан босатты мәскеуде өткен жиында еуразия экономикалық комиссия осындай шешім қабылдады электр көліктеріне деген сұранысты осылай арттыру көзделіп отыр жиында бірыңғай кедендік транзит жүйесі одақтың ішкі нарығында шектеулерді азайту көлік құралдарының электрондық төлқұжат жүйесін жетілдіру жайы да талқыланды кездесуден кейін жиынға келгендер халық шаруашылығы жетістіктері көрмесіндегі қазақстан павильонын барып көрді решили показать коллегам те возможности біз әріптестерімізге электромобиль өндірісі саласында пайда болып жатқан мүмкіндіктерді көрсеткіміз кел. көп ұзамай осында көлік түрлеріне сұранысты өз өндірісіміздің есебінен толықтай өтейтін боламыз деп сенемін қазақстанда да бұл сала қазір дамып жатыр сондықтан екі жылдан соң шетелден әкелінетін электромобильдер үшін алымды қайта қараудың қажеті де болмайтын шығар